менің енді өмірімдегі алғашқы тікелей эфирім. Сөзің шыны керек қобалжу қаттырақ болды енді. Дегенмен енді жақсы алып шықтым деген ойдамын. Жалпы жақсы өнер көрсеткен мен қауіпті аймаққа түскенде сәл енді мен үшін бір ыңғайсыздық тудырды. Мен ойладым негізі бірінші елге өтіп кетемін деп. Қиын сәт болды. Сөзің шыны керек. Сәкен мырза жобаны жалғастыратын Данияр Кәрім. Данияр Кәрім! Бұйырған шығар енді өттім. Енді осы жолы одан да екі есеге жақсы өнер көрсетемін деген ойдамын. Осы жолғы тікелей эфирде мақтыларым мақтысы қалды. Қарсыласым туралы келетін болса өте керемет. Өзінің бір харизмасы бар, адамды баурап алатын. Анаға келетін болса өзіндік бір мейлесімдер, иірімдер өте керемет. Өзімді айтатын болсам енді Сәкен аға айтпақшы, Майра әпкеміз айтпақшы, мейлесімді ханзадасы дейді. Сол мейлесімді ханзадасы шығармын енді. Сондықтан тәлімгеріміз керек қиын болайын деп тұр. Енді осы жолы әніме де өзіме де сенімдімін, келесі кезеңге сүрінбей өтем деген ойдамын. Данияр Кәрім, қошеметтеріңіз. Жарайсың, Данияр. Өте жақсы орындау болды. Ал біздің құрметті әлімгерлер, сіздердің пікірлеріңіз білейік. Майра ханым. Шынымен де, мен босқа айтпаған екем ханзада деп. Ерімдер ханзадасы деп. Неткен сезім, неткен орындау. Сөзім жоқ. Браво. Рахмет, Майра ханым. Сәкен мырза, енді бұл ән сіздің репертуарыңыздағы ән, бұл әннің қырсырын сізден жақсы ешкім білмейді. Бүгінгі шәкіртіңіз қалай орындап шықты, қандай баға бересіз? Керемет орындап шықты, түбіңіз қасында фальцет өтетініміз, бірақ бұл байқау болғаннан кейін, сол түбіңіз қасында өзінің толық дауысмен орындап шығуына
талап қойған болатынмын. Данияр тапсырманы бұлжытпай орындап шықты. Және Данияр Майра ханым айтпақшы, әсіресе әлем әртісінің, әлем әншісінің аузынан осындай иірімдер ханзадасы деген теңеуді есту біз үшін бақыт деп өз басым ойлаймын. Данияр, бірақ енді мелизманың көкесін көрсеттің, енді осы жол көп қоспа деген болатынмын. Ол тапсырманы да орындадың, бірақ енді Даниярды мелизматикаға ерік беріп қойсаң, таңға дейін шырқай беруге 24-те 7, бір апта бойы шырқауға мүмкіндігі жетеді. Фантазиясы да, қиялы да жетеді, импровизациясы да жетеді. Сол себепті Данияр, өзіңнің ешкімге ұқсамайтын ерекше дауысың бар. Керемет орындап шықтың. Рахмет, алла разы болсын. Рахмет, Сәген мырза. Олай болса, Данияр, саған сәттілік тілейміз және қошеметпен сахна сыртына шығарып саламыз. Рахмет.